саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды оқиғаларды шолып өтейін сейсенбі бүгіні нидерландтың қауіпсіздік кеңесі бұлтыр украинаның әуе кеңістігінде атып түсірілген малайзиялық ұшақтың апатқа ұшырау себептерін зерттеу нәтижесін жария етті қауіпсіздік кеңесі ресми түрде ұшақты украинаның шығысынан атылған бук зымыраны атып түсірген деп мәлімдеді ресей бұл қорындымен келіспей жатыр қазанның он күні нидерландтың қауіпсіздік кеңесі бір жылға созылған тексеру нәтижесін әуелі апат ұшыраған ұшақта қаза тапқан жандардың туыстарына баяндап берген тек содан кейін зерттеу есебі бұқаралық ақпарат құралдарына таныстырылды зерттеушілер апат себебін дәл анықтау үшін құлаған ұшақтың біраз бөлігін қайта құрап шыққан қауіпсіздік кеңесі былтырғы шілденің он жетісі күні украинаның шығысында амстердамнан куала лумпурге ұшып бара жатқан малайзиялық ұшақты ресейшіл сепаратистер бақылау орнатқан аймақтан әлдекімдер бук зымыран кешенінен атып түсірген деп қортынды жасады зерттеумен бірінші болып танысқан қаза тапқан адамның туыстарының бbс ге айтуынша зымыран ұшақтың тұмсығына тиіп әуе кемесі жарылып кеткен мерт болған жолаушылар не болғанын түсінбей қалған бұл зерттеу қорытындысымен келіспейтін ресей тарабының алмаз анте қару жарақ өндірушісінің уәжі бойынша ұшақты буктың ескірген нұсқасымен украин әскерилері атып түсірген косово астанасы приштинада оппозиция жетекшісінің тергелуіне наразы тұрғындар полиция кеңсесіне тас жаудырды сейсенбі күні приштина полициясы бас кеңсесіне тас жаудырған наразы косоволықтарға қарсы жас ағызатын газ қолданды қақтығыстың басталуына косово оппозициясының жетекшісі Албен куртидің тергеуге әкетілуі түрткі болған курти өткен апта косово үкіметінің сербиямен жасаған кейбір мәмілесіне наразы болып парламент ішінде жас ағызатын газ шашқан еді полиция бір ұстап қайта босатқан курти жақтаушылар үшін косовоның егемендігін қорғаушы қаһарман болып көрінген сейсенбі күні түркияның премьер министрі Ахмет давуд оглу өткен аптаның соңында анкара вокзалында болған жарылыс орнына барып қаза тапқандардың рухына тағзым етті анкарадағы орталық вокзалға зайыбымен бірге барған түрік премьері Ахмет Давуд давудоглу өткен сенбі осында болған жарылыс кезінде өлген 97 адамның рухына тағзым етті давуд оглу кеткен соң қауіпсіздік күштері вокзал басында жаттығу жасау үшін жасанды бомба жарып күзетшілер мен тұрғындардың дайындық деңгейін тексерген түркия үкіметі сенбі күнгі жарылысты ислам мемлекеті содырлар ұйымы жасады деп күдіктенеді ал жергілікті оппозиция президент тайып ердоғанды ел астанасында ірі теракт жасалуына жол берді деп сынап жатыр Ахмет давут даутоглы бұл шабуыл қарашада қайта өтетін парламент сайлауының нәтижесіне әсер ету үшін ұйымдастырылған деп ойлайды бұл сайлауда ердоған мен Давут Оғылу бастаған әділет пен даму партиясы басым көпшілікке айналықсы келеді Сен бүгінгі жарылыста негізінен оппозициялық күртшіл партия мүшелері зардап шеккен қарсыластары ердоғанды әсіре ұлтшыл һәм күрттерді жек көруші деп айыптайды оппозициялық халық демократиялық партиясының жақтаушылары сейсен бүгін стамбулда да демонстрация өткізді түркияның өзі ішіндегі наразылығы күшейіп сириядағы соғысқа тартылған кезде анкара мұндай айыптауды жоққа шығарат. Қазаның он күні иран парламенті осы елдің президенті биыл шілдеде әлемдік державалармен жасасқан ядролық келісімшартты мақұлдап дауыс берді биылғы шілдеде иран мен әлемнің ядролық державалары және германия тегеранның атом қуатын пайдалану бағдарламасын бақылауға қатысты ұзаққа созылған келіссөзді аяқтап келісім жасасқан еді бұған ирандағы консерваторлар қарсы шыққанымен сейсенбі күні парламенттің басым бөлігі президент хасан рухани жөн келісімді жақтап шықты 161 депутат қолдап 59 тоғызы қарсы дауыс берген он үші қалыс қалған бұл келісімге сәйкес халықаралық атом қуат агенттігінің ирандағы ядролық нысандарды тексеруге жол ашылады ал батыс тегеранға салынған экономикалық санкцияларды алып тастайды жапониялық компания түзге жиі баратын ия дәрет ұстамай қалатын жасы келген егде кісілерге арнап ақылды электрондық ішкиім жасап шығарды triple w japan атты жапониялық компания токионың түбінде өткен siatec жәрмеңкесінде diфрe атты құрылғы ойлап тапқанын жариялады бұл құрылғыны ақылды ішкиім деп атаса да болады электрондық құрылғы дәрет ұстамай қалатын адамның ішін ультра толқындар арқылы бақылап тұрады да ас қалдығы тігішекке жақындаған сәтте алдын ала ескертіп смартфонға хабар береді компания өкілі бұл құрылғысы арқылы сырқат егде адамдарға жәрдемдесісі келгенін айтады инженерлер бұл құрылғыны белге жақын жерге орнату жолдарын жетілдіре түспекші екі мың алпысыншы жылға қарай жапония тұрғындарының қырық пайызы зейнеткерге айналмақ сол себепті бұл құрылғыға сұраныс күшеюі мүмкін өнертапқыштар ақылды киімді жас баланың қарнына да орнатып іші қатып я жел қарысып ауыратынын алдын ала білуге болады дейді бүгінгі жер жаһанның жүзі осындай болып көзге түсті тағы жүздескенше күн жақсы